Ал енді мен өзімнің жағдайыма келетін болсам. Осы орындыққа отырайын. Өткен сәрсенбіде сәтін салып, редакторлар маған тосын сый жасап, сюрприз ұйымдастырып, маған Жансұлтан есімді үміткерді алып келген еді. Сұлтан осы жерде бірінші болып үміткер қабылдауға көмектесіп, барын салып, маған отыр, отыр деп кәдімгідей өзінің қол ұшын созған еді. Шынымен де Жансұлтан мырза өте керемет адам. Шынымен де өте тәрбиелі, мәдениетті, өнегелі, өнерге де жақын. Тіпті білмеймін енді, қыздар да маған келіп айтып жатыр ғой, Диана ханым, бізге ондай үміткер келсе, біз бірден таңсықты жалғастырып кететін едік деп бір-екі қыз өзі маған келіп айтқан еді. Шынымен де алғысым шексіз ол кісіге. Және де бүгін бірден айтайын, ол кісі студияға келмеді. Оның өзіндік бір себептері бар. Таныстығымыз енді білмеймін, басталды осы жерде, бірақ ары қарай жалғаспады, өйткені мен кездесуге бармадым ол кісімен. Білмеймін енді, сыйластығын танытты, таныстық, эфирден кейін сөйлестік. Мен мән-жайды түсіндіруге тырыстым. Бұл жерде мен жүргізуші болғаннан кейін өзімнің осы жерде бір жігітімді іздеп, немесе болашақ жарымды іздегенім дұрыс болмас, өйткені бұл жерде мен жұмыс істеп отырмын, ал қатысушылар осы жерге шынымен мұқтаждықпен өзінің болашақ жарларын іздеп келіп отыр. Барлығын жақсы түсіндіруге тырыстым. Ол кісі де маған ренжімегендей болды. Өзінің отбасы жайлы айтты, мақсаттары жайлы баяндап берді маған. Жай ғана енді бір жақсы таныс, көрген жерімізде сәлеміміз түзу жандар болып қалатын болдық. Шешім осындай. Сондықтан енді ешкім сөкпейді деген ойдамын. Сонда бір қызық жағдай орын алды. Тарихта болмаған. Сұлтан маған енді ұрыспайтын шығар деп ойлаймын. Неге кездесуге бармадың? Неге таныстықты жалғастырмайсың? Өйткені Сұлтанның өзіге айтқан шынымен де өте жақсы жігіт екен. Сөйлесіп көр, танысып көр. Мүмкін сенің бағың шығар дегендей. Бірақ енді шынымен сөйлесе келе, барлығын осылай жылы жауап қоюды жөн санадым. Ай бетпейсіз деп ойлаймын. Жансұлтан мырза, бірден айтайын, ренжіген жоқ. Негізі бүгін өзі келем деп айтқан еді, бірақ өзінің бір түсірілімдері бар екен. Тағы да бір байқауларға қатысып жатыр екен, ән байқауларына. Тек қана сәттілік тілеймін. Жансұлтан, сізге өзіңіздің қиялыңыздағы ару кездессін. Өте жақсысыз. Шығармашылық табыс тілеймін. Қосылайықты көріп тұрыңыз анда-санда деп айтқым келеді. Осы екі күн бойы создық қой, енді неге бірден айтпадыңыздар? Өйткені ол кісіні өзім күттім. Бүгін осы жерге келіп, бірге айтайық деп, бірақ келе алмайтын болғаннан кейін барлық жауапкершілікті өзімнің қолыма алып, өзімнің мойныма алып, осылай шешімімді жария етіп отырған жайым бар. Иә, осы ән әлеуметтік желіде тіпті хитке айналды. Көп рахмет, ал енді эфирімізді жалғастырайық. Сол үшін менің жандағы шымылдық жабылсын. Осы жолы маған емес, үміткер шығуға дайын, және оның таңдауы кім екен? Назым? Ұлбосын. Бауыржан. Аксим. Санжар мүмкін. Баука. Мерей. Мерей. Әсем. Негізі барлықтарыңыз үміткер жоқ, е? Айтайық, үміткердің таңдауы. Мерей? Қолын үсіп кетіпті, Мерей. Үсіп кетіпті ғой қолын. Әшін кетпейді, әшін. Шынымен де маса шақты ма, әлде алдап отырсың ба? Жоқ, бір болмайтын нәрсе негізі. Кетеді ғой. Ал жалпы не жаңалық, көңіл күйің қалай? Барлығы дұрыс па? Жақсы, Аллаға шүкір, бәрі күшті, керемет. Жүрегім бос, талаптарыңды білесің, үміткер қабылдауға дайынсың. Жаңа ханым, енді ашығын айтайық. Дәл қазір үміткер қабылдауға дайын емеспін негізі. Дайын емеспін, онда бұл орындықта не үшін отырсың? Жоқ, қазір үміткер шығып осы жерге лучше тоқтатқаннан гөрі сыйлас танытып, ол кісінде шықпаған дұрыс деп ойлаймын.
Жоқ, Мерей, оның барлығы түсінікті ғой енді. Сіздердің көңіл-күйлеріңіз болмай, көңіл-күйлеріңізге қарай үміткерлерді алып келетін болсақ, онда бұл бағдарламаның не қадірі, қасиеті қалады? Түсінбедім. Диана ханым, қазір шынымен де үміткер қабылдау ғой. Дайын емеспін. Екі күн уақыт болса, екі күнде мен қалаған нәрсе болса. Екі күнде сен не өзгерте аласың, және сенің қалауың не? Ол жағын айта алмаймын, Диана ханым. Сол кезде қалай жаңалық болады, бірінші кеп, жақсы жаңалық болса да, қай жаңалық болса да, студияға кеп бөлісетін болам. Қазір ешкім ештеңке айта алмаймын, ренжімеңіздер. Жоқ, Мерей, енді екі күн беріңіздер, уақыт беріңіздер деп сұрап отырсың. Ол уақытты біз саған не үшін беруіміз керек, және екі күннен кейін сен бізге қандай жауаппен ораласың? Оның қандай мән мағынасы бар, түсінбедім? Екі күн уақыт ішінде барлығын дұрыстауға бет бұрам. Және де екі күн уақыттың ішінде мен қалаған нәрсе болмаса, мен жауабыммен қоштасам. Сен қалаған нәрсе, өзгерткің келген дүние, ол сенің жеке өміріңе қатысты ма, әлде отбасыңа қатысты ма, жұмыстарыңа қатысты ма? Диана ханым, қазір ештеңе айта алмаймын, ренжімеңіз. Қалай жақсы жаңалық болады, қалай жаңалық болады, бірден кеп бөлісетін болам. Тұршағынан түсінейік. Сұрақ қойса болады ма, Диана ханым? Иә, сен. Мерей, мен әжерде сен түсіні отырған жоқпын, сен бұлай айтып отырсың да, мен ішімдегіні ойлап табыңдар деген сияқты қалдырып отырсың қазір. Көрермендер мысалы... Әсем, сөзіңіз аузыңызда, бізде дәл қазір жарнама, шыны керек бізде түсінбей қалдық не болғаның. Мүмкін Мерей шешімін өзгертіп жаңа үміткерді қабылдайды, деген үміткер келіп тұр, шығуға дайын, немесе Мерей жобадан қазір осы күні шығып кете ме екен, және осы жағдайға тағы кімдердің қатысы бар, мен шыны керек білмей тұрмын не айтарымды. Арнамыздан алыстамаңыздар. Көрермен, жарнамадан оралдық, тікелей эфирде қосылайық жобасы. Біз 16:00-ге дейін тікелей эфирде тек қана сіздер үшін қызмет етеміз. Және де редакциямызға келіп түскен хаттарымыз көп екен, біреуін оқып берейін. Құрметті Диана ханым, Мәтібұлақ ауылы Төлебек әулетінің немересі асылұлы Даниярды туған күнімен құттықтаймыз. Халқына қалаулы, еліне елеулі азамат болсын, армандары орындалсын, біз сені жақсы көреміз дейді. Ал рахмет, құрметті көрермен, сіздер де бізге жолдаңыздар, хабарламаларыңызды оқуға біз дайынбыз. Жарнамаға дейін шымылдықты әдеттегідей жаптық, үміткерді қабылдауға дайынбыз деп жарияладық. Бірақ ортаға келіп жайғасқан Мерей, мен үміткер қабылдай алмайым, үміткер ортаға шықпасыншы деп өтінді. Бұның себебін біз әлі білмейміз, және әсем пікіріңіз сіз деді. Диана ханым, на жерде Мерей, сен көрермендерге де қатысушылардың алдында да қазір ішімдегіні ойлап тап дегенде қылдырып отырсың да, мен айтпаймын, екі күн керек деген әңгімең вообще жігіттікке де жатпайды, себебі былай қарасаң, барлық қатысушылардың құқықтары бірдей, иә? Сен бұл жерде мұқтаж адам болып отырғаннан кейін, үміткер күтем деген деп айтқаннан кейін бәріне талап бірдей. Енді сен кеп қазір мен айта алмаймын, айтпаймын, күтіңіздерші деген мен үшін, Диана ханым, вообще түсініксіз, шыны керек. Мен негізі Айсаннан келгем, дейтін бар. Күлкілі өте. Диана ханым. Дарина. Оның алдында Мерей жынданып, мен әрқашан шындықты шырылдап отырам, біздің құқығымыз жоқ па, барлық шындықты айтты, мен маска кимеймін. Енді өз сөзіне жауап бер, жігітше, барлық шындықты айт, ешқандай маска киме, не скрывай ничего. Дәлде өз сөзіне тұр енді. Андай нәрсе ғой, шындық болса айту керек қой, әрине айтқан өте дұрыс қой. Но бірақ бір нәрсенің түбіне жетпей жатып, ол нәрсені айтсам, қазір ол нәрсе орындалмай қалса тағы да айтып шығады. Яғни сен өзіңе сенімді емессің, иә? А? Жігітсің ғой, өзіңе яғни сенімді емессің. Диана ханым, Мерей. Ол болсын.
Намаз оқуға деген, мысалы, талаптарына қарай сен былай жылжып жатқан жоқсың да, мен сен оны мүлде ондай нәрсе көріп жатқан жоқ. Сондықтан мына жерде отырасың, әр қайсына прикол тастап отырсың. Не үшін отырсың да бұл жобада сен үміткер күте алмайтын болатын болсаң? Неге сендер нандайсыңдар? Жел қалай қарай не істейді? Тұрат, солай қарай кетесіңдер сендер, жел былай тұрса былай кетесіңдер, былай тұрса былай кетесіңдер. Өткенде ғана болса, мерей нағыз достойны Гүлжан Ашқа деп айтқан. Енді мына жерде, мына жерде істеп отқан тірлігін сен жігіттікке жатпайды. Сен шығасында, мысалы, біздің жұмыс істеп отқан қанша редакторлар бар, дұрыс па? Мына жерде кемей атып, бүгін мақала айтпайсың ба? Мен осында 2 күн айта алмаймын, үміткер күте алмаймын деп, үміткер дайын тұрсын, сен таңдап келіп отыр, дұрыс па? Сен отасында мына жерде үміткер күте алмаймын. Сен өз өзіңе бір анда не қойбағансың да, талап қойбағансың. Менкі дұрыс бол, қай жерде болса да менкі дұрыс деп отырасың осылай. Как сізде өзің түкін дұрыс деп ойлайсың? Мысалы, сырт көзге мен сол жерге отырам, мен де үміткер күте алмаймын дейсің. Сен де маған сөйтіп айтасың, Мерей, мына жерде барлығымыз мұқтаж болғаннан кейін отырмыз. Келген үміткер қайтарған осы жап жақсы жігіт қайтарған ол болсын, маған сен әңгіме айтпай қойшы, өтініш. Қандай нәрсе ғой? Мерей, сен өзің үшін жауап берші. Неге сен қазір мен зайсан нам деп маған прикол лақтырып, мына жер кімет ұл болсынға тиісіп неге айтып жатсың? Біз саған дұрыс сұрақ қойдық па? Сен жауап берген міндетсің, жауап бересің. Өйткені жерде қатысушылардың, сен қатысушы отырғаннан кейін біздің пікірді тыңдауға критиканы қабылдай білу керексің. Ал сен келіп қазір өзіңнің жауабың болмағаннан кейін немене прикол лақтырып отырсың деп па? Жоқ, осы жерде просто мынандай нәрсе ғой, мен жауап бергім келетші. Просто әсем, сендер ана бүйтіп сөйлейсіңдер да, не точкасы жоқ, не өтірі жоқ, қайсы сұрақ емес, қайсы пікір екен дым білмеймінші, шынымен бар ғой. Лучше сұрақ қойсаңдаршы былай. Мәрина қыздар, сөздерің аузыңда, ол болсын. Жақсы айтып кетті ғой, әлеуметтік желіде соңғы күндері біраз посттарды байқап қалдық, көзіміз шалып қалды редакцияға да, біздің ресми парақшамызға да барлығы жіберіп, бұл не деген көп көрерменіміздің сауалы бар еді. Көрмеген жандарға көрсету мақсатында тағы бір рет көрсетейік. Экранға назар аударыңыздар. Қолымызда тәтті ұнаттым мен, серуендеп түнгі Алматым мен, сен салған әнді ұнаттым мен, сенің салған әнітім мен. Қолымызда тәтті ұнаттым мен, серуендеп түнгі Алматым мен, сен салған әнді ұнаттым мен. Бұл видеоны біз Мерейдің Instagram парақшасынан алдық жарнама кезінде. Кеше жүктеген қателеспесем. Және осы дүниенің қатысы бар ма сен қазір мен үміткер қабылдауға дайын емеспін деп отырғаныңа? Іштен қайдамаймын жаңа хан. Шынмен. Ренжімеңізші. Кешірім сұраймын. Сен айта алмайсың, кім айта алады сонда, Мерей? 2 күн уақыт беріңіздер. 2 күн уақытта ұл болсын айтпақшы, не бүк, не шік қыламыз ғой. Ұл болсын деп үміткер айтпақшы. Жоқ, қыздар өте дұрыс айтып жатыр. Бұл жерде отырғаннан кейін әр кімнің құқықтары бірдей, тең деңгейде. Біреу артық, біреу кем, біреу сыртта сөйлесіп, іште тек қана пікір білдіріп отырғаны мен үшін, білмеймін, дұрыс емес дүние сияқты, Назым. Енді мына жерде Мерей, негізі Гүлжайнаш кеткелі бері өзгерді ау деймін, кәдімгідей өзгерді, өзіне не керегін білмей қалды бар ғой. Және де Мерейге айтқым келеді, бостан босқа жарайды, басқа қыз болса мен ренжімеймін. Именно Гүлжайнашты өсекке қалдырудың қажеті жоқ деймін бе. Себебі мынандай тірліктеріңмен кәдімгідей сезімің болса, сезім бар деп айт, ол қылмыс емес қой, сезім барын мойындау. Сезім бар болса бар деп айта сал, бостан бос қызды өсекке қалдырмай. Мынандай нәрсе бар ғой негізі, запомни одну фразу дейді, все будет, но не сразу дейді, білесің ба? Жоқ.
Мерей, енді мен саған күлкінішті нәрсе айтып жатқан жоқпын. Сен өзің айтасың ғой, Гүлжайнаштың орамалы бар, мен оны сыйлаймын деп. Адамды алып сыйлаудың қажет жоқ. Қазір келіп тұрған үміткерді сен сыйлап тұрған жоқсың да. Сен адамды алып сыйлайсың. Анда нәрсе ғой, егер мен сыйлас танытпасам, қазір мен ол кісіні осы жерге шақыратын едім да. Құрдан-құры болсын үміт беретін едім ол кісіге. Мен білмеймін, мен сендердің ойларың қандай, бірақ менің ойымша ол керісінше сыйлас танытып, мен ол кісіні осы студияға шақырмағанмын деп ойлаймын. Онда неге отырсың сен мына жерде деген сұрақ сразу кетпедің ба? Екі-ақ күн уақыт бұйырса, екі күннен кейін мен осы менің қалаған нәрсем болмаса, осы орындықты тапсырдым. Мерей, саған осы жер запасной вариант емес. Менде ештеңе шықпаса, жобаның сыртында осы жерге жалғасам. Бірақ та сен даже бұл сетте осы орындықта сенің ойың басқа қызда болады. Я айтып тұрсың ғой, мен сыйлайын қыздарды. Бірақ та оның алдына саған Гүлжайнаш айтты. Как ты меня уже так басқа қыздарды сыйла. Осы жер кіндол болсынды түсірмей, әсемді түсірмей, келген қызды түсірмей, біздің редакцияны түсірмей, кішкен сыйластық болу керек. Ал сен қатын сияқты сөздерді қайтарып отырасың. Жігітің қайда сенің? Көп сөйлеп отырсың осы жерде. Еще такой, екі күн беріңдер. Мы что тут такое? Проходной двор, екі күн, бір күн. Что такое? Что за дела такие? Я понять не могу. Вроде бы взрослый мужчина, осы жерге келдің, үйленуге, отбасы құруға, бірақ та ешқандай қадамды көрген жоқпын. Жынданып, әрқашан жынданасы жерде намыс біреудің тиісіп, я вообще понять не могу. Қандай сен өзі адамсың? Микрофонмен басынан жіберіп ұрса обалың жоқ адам екенсің бар ғой. А? Жоқ, сен мына жерде мазақ қып отырсың ба? Мен микрофонмен басынан, бірақ осыдан кейін қалай сенің талаптарың Гүлжайнашкіне вообще сәйкес келмейді ғой. Бұдан кейін қандай қыздарды сыйлайсың сен, Мерей? Одан кейін отырасың мына жерде, қыздар мені сыйламасыңдар, мен де сендерді сыйламаймын деп. Бұдан кейін қалай сені сыйлаймыз біз, Мерей? Мына жерде отырып алып өзіңдікін істетіп отырасың, былай-былай сыйламайсың адамды. Қалай сыйлаймыз сосын кейін сені? Адам өз ең бірінші өзін сыйлау керек, сосын кейін басқасын сыйлата білу керек, Мерей. Мерей, шынымен де, Дарина қандай пікір айтса да, я түсінем, кейде мүмкін сенің намысына тиетін шығар, бірақ микрофонды жіберіп басынан ұрса ғой деген не сөз? Жігітке жараса ма? Екі күн уақыт. Екі күн уақыт. Жоқ, сен сөзден қашпа, мен Даринаға айтқан сөзіңді айтып отырмын. Қаншалықты дұрыс сенің ойынша? Қарындастарым бар дейсің. Сонда сенің қарындасыңа көшедегі бір жігіт сөйтіп айтса, сен не істейсің? Мен қарындасым бүйтіп отпай дейді. Жігіттерге сөз қайтарып жаңа қаным. Мысалға деп отырсаған, мысалға. Мысалға да болмайтын нәрсе ол. Болса? Болмайды. Не бір жігіттер бар қыздарды сыйламайтын? Не бір жігіттер бар? Сен де бүгін немесе алдың күні жобаға келерде ойламадың ғой, мен үміткер қабылдамаймын деген сөзді айтамын деп. Біз барлығын түсініп отырмыз, көріп отырмыз. Соқыр емеспіз, саңырау емеспіз. Көзіміз бар, Құдайға шүкір. Әлеуметтік желіні қалай шулатып жүргенін көріп жүрміз. Бірақ енді білмеймін, бұл жерде сен жігіт, Дарина қыз және екеуің де қатысушы болғаннан кейін микрофонды басына жіберсе ғой деген сөзді кешір. Айта алмайсың. Айтуға жол жоқ. Перизат ханым. Саламатсыз ба, Диана ханым. Мен айтайын деп едім, жолдастар. Бәрін Мерейге жабылмасаңдаршы, екі күн шыдайық, күтейік. Екі күн енді көп уақыт емес қой. Күте тұрсақ бола ма? Диана ханым, кешіріңіз. Мерей, айтып тұрсың ғой, ударь давай сделай. Өзіне сөзіне типір Дарина ұшықтырмай қояйықшы. Дарина сабырға келе ғой. Диана ханым, айтсаңшы, просто енді мына жақта Мерейдің істеп отырған құқықтарын вообще түсініп отқан жоқпын. Нақ екі күн бер деп отыр ғой, бірақ түсінбеймін. Гүлжайнаш кеткеніне уже біраз уақыт болды. Содан кейін бастап сен жаңағы әлеуметтік желілерде де неше түрлі жаңағы видео қойдың. Енді жігіт болсаң жаңағы признайся то, что Гүлжайнашқа байланысты, бірақ мына жақта саған проходной двор емес, шынымен де мына жақта енді айтып отырсың ғой, екі күннен кейін айтамын деген сияқты. Бірақ менің ойымша жаңағы соңғы кезде Гүлжайнаштың ситуациясына байланысты сен өзіңді көрсету амал болып тұрған сияқты да. Сенің ойың ол қызға шынайы емес, жай ғана бір жеңіл ғана бір сезім сияқты, өзің бір жарнамалау сияқты болып тұр да. Сондықтан да ол жақта отырып алып, қыздармен мына жақта сағаласып, ондайдың сенің қажеті жоқ деп. Мерей, после всех таких слов за тебя Гүлжайнаш вообще не посмотрит. Можешь вообще не смотреть на нее. Вообще қарамайды, сен сияқты. Гүлжайнаш барлығын естиді. Что тут происходит? Мен Гүлжайнашпен жақсы сөйлесем. И білесің ба, осындай сөзден кейін, то, что қыздарды вообще сыйламасаң, она сені тебе даже не посмотрит, қарамайды. Так что можешь забыть, вообще забудь и все. И можешь вообще отсюда уже уходить. Жоқ, не ішін, Гүлжайнаш, ты не стоишь вообще, не стоишь. Реально не стоишь.
Кім-кімге не стоит, сенді шешпейсіндер ғой, барлығымызға жазып болған пешенемізге, үйтіп керек емес. Может, сен қақтан білесің қазір, ертең кімге үйленетінді? Назерек, отсында үміткерлер, нешеділі үміткерлер келеді саған, кетеді. Мысалы да, шынмен де, мықты болсаң, не үшін үйленуге? Үйленетін адам болсаң, ал сен неге қадам жасамайсың? Қыздарды сыйлап жүрмейсің, не үшін? Білесің ғой, қалай саған Гүлжайнаш айтты, сыйла қыздарды, бірақ қандай ешқандай жасамайсың, қарсы сөздерді айтып, осы басқа барлық қатысушыларға. Гүлжайнаш деп Гүлжайнаш атын айта бермен дұрыс, кетіп қалған адамның керек емес. Ты уже и так, знаешь, Гүлжайнаш уже, знаешь, к сомнению какой-то. Гүлжайнашты вообще теспей қой. Но наоборот, ты сразу видеоларды салып, конечно, сомнение будет. Өзің шығарасың видеоларды. Гүлжайнаш емес, осы жер барлығын өзі жасап қоясың, и потом Гүлжайнашты теспендер. Ты хотя бы Гүлжайнаш спросил, то, что она хочет то видео, чтобы ты закидывал или нет? Мерей, мен сұрағым, екі күнде сен өзің үшін сұрап отырсың ба, әлде ол үшін сұрап отырсың ба? Екі күнде сен шешесің ба, әлде ол шеше ма? Кім ол шеше? Біліп тұр ғой енді кім екенін. Жоқ, мынандай нәрсе ғой, мен не туралы айтып отырғанын білмеймін, сұрақшы, бірақ мен айттым, екі күн сұрадым ғой. Екі күн уақыт бұйырса, екі күннен кейін мен өзімнің таңдауымды, шешімімді айтамын. Егер жоқ енді Мерей, давай мына жерде өтірік жындылмай қош, осы жерде Гүлжайнаш шығатын кезде артынан шығам дедің, одан кейін мына жерде дос болатын болсаң, қыз көп қой, и мына Гүлжайнашпен ғана саласында, басқа ешкіммен емес, бостан бос қызды өсекке қалдырасың, и плюс мына жерге келіп адамды жынды қыласың, ондай болса неге отырсың? Екі күн уақыттың ішінде студиямызға хабарласқан көрерменіміз бар екен, Мерейге айтар пікірі қандай екен? Ол кісінің қарындасы бар ма екен? Қарындасына осындай ауыр сөзді айтқан кезде не істейді екен? Маған қызық болып тұр. Алло, қайырлы күн. Саламатсыздар ма? Амансыз ба? Иә, тыңдап тұрмыз, сіз эфирдесіз. Мен барлықтарыңызға саламатсыздар ма? Мен айтар пікірім бар еді осы болатын жайтқа. Иә. Мерейді сөге бермеңіздер. Мерей өте жақсы жігіт. Өзіне қалайтын, өзі не керектігін білетін жігіттің біреуі, сондықтан кішкене уақыт беріп, может быть, сол кезде ол өзінің қалауын табатын шығар, өзінің қалауын табатын шығар. Сондықтан сөйлеп бермеңіздер деп ойлаймын. Барлықтарыңызды өтінемін. Ал егер екі күнде таппаса не істейміз, қандай кеңес бересіз? Екі күнде таппаса, онда ол сезім деген бір айтып келетіндей не емес, оған уақыт керек. Себебі мен де көптеген басымнан ситуациялар өткен, бір жағдайлар. Бір қызды мен өте қатты жақсы көріп, мен оны 6 айға мен шыдамдық білдіріп, бірақ ең соңында өзімнің қалайтынымды ол кісіге білдіртіп, Рахмет пікіріңізге, естідік, түсіндік, көп рахмет хабарласқаныңызға. Бекош? Сабыр, негізі мына жерде қыздар мә шауып жатсыңдар ғой кәдімгідей. Мен өзім бір жағынан бүйтіп не істемей ақ қойыңдар, кімге айтайын дегенім ғой, ол болсын. Просто өткенде шынымен мына жерде лайықтысың, лайықты жансың сен деп атып басқа бүгін айттың да. Енді былай келетін болсақ, видеода тұрған ештеңе жоқ. Егер де дос болса, әрине түсіре беруші еді ғой. Сендер де достарың болса, қарсы емес түсіре беруші едіңдер ғой мысалы. О, егер дос болмаса, Гүлжайнаш менің ойымша түспейтін еді ол видеоға. Және де бұл жерде соны әкеп өздерің қосып атсыңдар да теманы. Шынымен қажет емес, айтып тұр ғой, мүмкін басқа бір жайып бар шығар. Айтпайтын, өзі айтып отыр ғой, екі күн беріңіздерші. Айтам деп тұр ғой, сондықтан бұл жерде әкеп Гүлжайнашты былай да тығып, бұл тұрған видеода егер дос болса, шынымен дос болса, сен де түсіресің, сен өзіңді орнына қойып көрсесің, сол жерде сендер кішкене адамды ситуацияға қойсаңдаршы өздеріңді орындарына, қалай болады? Мен сол жерде болсам, маған осындай пікір айтса, маған осындай қарсы сөз айтса, мен қалай көтеремін деген сияқты. Сол жерде шыдай алмай ақталып кетесіңдер ғой шынымен. Мысалы мен ол кезде айттым, иә, лайықты жігіт деп. Ол жерде лайықты нәрсе жасады, қазір лайықсыз, қазір істеп отқан тірлігі мүлде лайықсыз, ер жігітке лайықты нәрсе емес. Сондықтан айтып отырмын, қараны қара, ақты ақ деп айту керек қой, дұрыс па? Сен мысалы мақыл дос шығарсың, досыңа қарсы шыға алмайсың, дұрыс па? Былай немесе былай деп жатсың ғой, нақты енді айтсақ қалай енді өзім нақты айтып жатырмын ғой, инстаграм парақшасына салынып жатыр, күніге салынып жатыр. Мақыл ал сол Гүлжайнашты жақсы көретін болса, Гүлжайнашқа сезімі бар болатын болса, неге мына жерге келіп айтпасқа редакторларға? Мына жерге келіп алады дағыны отырады, мен екі күнге шымылдықты ашпаймын, үміткер күте алмаймын деп. Сосын бұл жерде барлығымызға бірдей шарт бұл жерде. Сосын тағы айтарым бар ма?
тағы айтайын ба? Айтарын жоқ сияқты ғой, рахмет пікіріне. Бұл жерде тойда отқан жоқпыз, рахмет. Сабырмен сөйлесең, не қыласың? Сабыр, бәріміз сабырмен сөйлеп отырмыз. Сабыр, сен және Мерей, сендер айтпай ақ қойыңдар. Сабырды сендер айтпай ақ қойыңдар. Саған айтып отыр ғой, жақсы көрсем айтамын деп қозғамаңдар деп отыр ғой. Енді соған келіп тіреліп отыр ғой. Соған келіп тірелгізіп жатсыңдар сендер. Тіреліп жатқан жоқ. Ол саған айтып отқан жоқ қой. Мен екі күннен кейін айтамын, былай Гүлжанешпен қалай болатынын деп отқан жоқ. Екі күннен кейін айтамын, өтініш деп отыр. Рұқсат беріңіздер деп отыр. Мен ойымша, Гүлжанеш бұл жерде жоқ. Араластырмаңдар деп айтатын тұғым бұл жерде. Ол Гүлжанеш бұл жерге арасы несінде жаңадай, бұл жерге қатысы жоқ болатын болса, Мерей отырып алып, бұл жерге Гүлжанешті араластырмаңдар деп айтушы еді. Ал Мерейдің аузынан ондай сөз күткен жоқ, ашыққан жоқ. Айтты ғой, айтты ғой, не тыңдау. Диана ханым. Айттым ғой, Гүлжанеш тарлас. Шынымен бұл жаңағы шымылдықты ашпауға Гүлжанештің қатысы жоқ па? Мерей айтшы. Шынымен Гүлжанештің қатысы жоқ қой, а? Айттым ғой, Диана ханым, қазір мен қандай неге қатысы бар, кімнің неге қатысы бар? Сен сөзіңді бұрмалап кетіп жатсың басқа жаққа қарай. Екі күн уақыттан, екі күннен кейін бұйырса, ненің не екенін барлығын жеткізетін боламын, барлығын айтатын боламын. Егер мен қалаған нәрсе болмаса, тағы да айтамын, осы орындық босатылады. Армандарың, мақсаттарың сол болса. Диана ханым, бір сұрақ бар. Жоқ, Дарина, қазір сенің сұрағыңнан кейін мен біліп тұрмын, Мерей қазір ашулана, тағы да ауыр сөздерді сенің тарапына айтады. Сондықтан бұл жерде ары қарай талқыламай қояйық. Мерей, қара. Біз сенің бетіңнен қағып жоқ, сен нақты себебін айт. Айтпасаң жобадан шығасың деп жатқаным жоқ, бірақ олай айтуға да болатын еді. Бірақ өзің екі күн өтініп отырсың. Екі күнде біраз дүние өзгеруі мүмкін деп айтып жатырсың. Сенің қалағандай болса бізбен бөлсем деп жатырсың. Жарайды, біз саған сол екі күнді берейік. Мүмкін Перизат ханым айтқан шынымен де орындалатын шығар. Екі күнде жақсы бір дүние орын алатын шығар, білмеймін. Бірақ өтініш саған, Мерей, мен осы сөзді айтудан жалықпаймын. Эфирде де айтамын, эфирден кейін де өзіне қанша рет айтамын. Мерей, сен өзіңді намысты жігіттердің қатарына жатқызасың. Мен намысты қолдан бермейтін, жібермейтін жігітпін дейсің. Менің қарындастарым бар дейсің. Бірақ ол қарындастарым олай жігітке қарсы сөйлемейді деп жатырсың, иә? Бәрібір сен қарындасы бар аға ретінде сен түсінуің керек. Қызға ер жігіттің ауыр сөйлегені, қыздық қате болса да дұрыс емес. Аға деген атқа лайық бол. Қызды сыйлайсың ба? Қанша рет айтамын, барлығын бірдей сыйла. Олай бөлуге болмайды. Қыз ол қашан да бәрібір сенен төмен. Даринаға да түсіндіріп жатырмыз. Иә, Дарина да кейде ашуға беріліп, эмоцияға беріліп, артық сөздерді айтып қоюы мүмкін. Бірақ сен сабырлы бол. Өзіңді сабырға шақыр. Дер кезінде тоқтап қал. Бірақ енді нақты жігітке жараспайды ғой, қызбен мен сені ұрайын, мен саған микрофонды жіберейін деген сияқты. Ол бір төмен қылық сияқты. Жіберсе обал жоқ екен дегенде, Диана ханым, мен ұрайын деп айтқан жоқпын ол жерде. Енді оның қандай айырмашылығы бар обал жоқ дегеннен? Екі күн береміз саған, Мерей. Екі күнде бізге нақты бір шешіммен оралмасаң, үміткер қабылдауға міне мен дайынмын, болды, мен шаруаларымды шештім, ары қарай жобада қалам десең қаласың. Ал егер шынымен де шаруаларың шешілмей жатса, тағы да бір басқа мәселелер болса, онда өзің айтқандай өкінішке қарай сен қосылай жобасымен қоштасасың. Екі күн уақыт. Қатысушылар, өздеріңіз куәсіздер. Барлығын көріп отырсыздар, иә, Бека? Қызым, мен айтып отырмын ғой, қанша жерден бәрі айтып отыр ғой, досыңдар, досыңдар деп. Негізі шынымен жақтағым келіп отырды, бірақ мен жаңа қуандым да, үміткер келді дегенде ше. Оппа, бауырыма үміткер келді, қандай не деп қуанышпен шығып. Шынымен мына жерде негізі пікірлерің орынды шығар, бірақ пікірді де қисығынан айтпау керек та. Пікірлерің қисық кетіп отыр да негізі. Білмеймін енді, менің көз қарасымша мен шынымен Мерей ойлаймын досыңдар деп. Бірақ нақтысын айтшы шынымен, екі күннен кейін шынымен нақтысын айтшы мына жерде. Міндетті түрде айтатын болам, Диана ханым. Түсінгеніңізге, түсіншілікпен қарағандарыңызға көп рахмет. Үлкен рахмет. Сол. Барлығы жақсы болады деген ойдамын. Сол. Жарайды, Мерей. Саған сендік. Екі күн уақыт өзіңде. Керісін сағат сынақ басталды. Ары қарай жақсы жаңалықтармен өзіңді қайтадан күтеміз. Орнына жайғассаң ба? Мерейді таңдап келген арудан кешірім сұраймыз. Дәл бұлай болады деп ойлаған жоқпыз. Шынымен де осы жерге шығып, Мерейден мен дайын емеспін деген сөзді естігенше, одан да шықпағаныңыз дұрыс болған шығар. Тағы да бір мәрте кешірім сұраймыз ұжымның атынан. Аман болыңыз, бақытты болыңыз.